Бүгін таңертең Ақтөбе облысының Ырғыз ауданында жолаушылар автобусы өртеніп, 52 адам қаза тапты. Оқиға Самара, Шымкент тас жолының 1068 шақырымында болған. Облысы төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, өрттен тек 5 адам ғана аман құтылған. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин баяндайды. Жедел жәрдем пультіне қоңырау Астана уақытымен таңғы сағат 10:30-да түскен. Төтенше жағдайға байланысты арнайы комиссия құрылып, оқиғаның мән-жайын анықтауға кірісті. Ырғыз ауданына санитарлық авиация қызметі аттанып, жарақат алғандарды облыс орталығына жеткізді. Біз жаңа шұғыл түрде арнайы комиссияның отырысын өткіздік. Төтенше оқиға орнынан жарақат алғандар мен қайтыс болғандардың денесін Ақтөбе қаласына жеткізу туралы шешім қабылдадық. Мәселенің мән-жайын осы жақта анықтайтын боламыз. Өрттің себеп салдарын криминалист мамандар анықтап жатыр. Ресми ақпаратқа сәйкес, Икарус автобусында 57 азамат болған, оның тек 5-еуі ғана тірі қалды. 3-еуі Қазақстан азаматы болса, қалған 2-еуі өзбекстандық. Құтқарушылармен бірге оқиға орнына жеткен дәрігерлер зардап шеккендерге дереу көмек көрсетті. Жарақат алғандардың жағдайлары жақсы. Алғашқы көмек көрсетілді. 2-еуі жарақат алған, 3-еуі аман сау, естерінен айырылмаған, тек қана қолдарының сырты ғана күйген. Біреуінде оң қол, екіншісінде сол жақ қолы. Қазір полицейлер оқиғаның мән-жайын анықтауға кірісті. Қосымша ақпаратты арнайы тексеру жұмыстары аяқталған соң жариялайтын болады. Әзірге белгілісі, төтенше оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші бөлімі бойынша іс қозғалған. Болған оқиғаны зерделеу үшін сонымен қатар зардап шеккендер мен қаза болғандардың жанұяларына жан-жақты көмек көрсету үшін арнайы үкіметтік ведомствоаралық комиссия құрылды. Оның құрамына ішкі істер министрінің орынбасары Тұрғынбаев, денсаулық сақтау вице-министрі Цой, инвестициялар және даму вице-министрі Скляр, сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаментінің директоры Мадиев бар. Сонымен қатар комиссияның жұмысына облыстың құқық қорғау және басқа да органдарының өкілдері тартылған. Құзырлы орган өкілдері қаза болған азаматтардың аты-жөнін анықтау жұмыстарына кірісіп кетті. Арнайы штаб жанынан психологиялық және өзге де көмек көрсету ұйымдастырылған. Төмендегі номерлер арқылы жедел желімен байланысуға мүмкіндік бар. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, Ақсәуле Байменшина, Ақтөбе, хабар 24.